من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته иншаллах алла субханала тағаланың қалауымен имам науауи рахимахуллахтың риаду салихин кітабы бойынша дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен бабун фис сабр, сабырлық бабында келген, сабырлыққа қатысты келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін үйреніп жатырмыз. Келесі имам науауи рахимахуллах сабырлық бабына қатысты келтірген хадис: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح أبو هريرة رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم رواية تويتادا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسلمان ер адамға және мұсылман әйел адамға Алла тағала жанына қатысты, баласына қатысты, дүниесіне қатысты сынақтар жіберіп, оның күнәсін кешіріп, иншаллах кейін ол Алла тағаланың алдына барған кезде хатта ярқаллаха тааля уама алейхи хатия, Алламен қауышқан кезде оның ешқандай күнәсі болмайды дейді. Ешқандай күнәсі болмайды. Яғни Аллаһу субханаһу ва тааля сынақ жіберу арқылы адамға, Құранда Алла тағала аятта айтқандай, біз сендерді әртүрлі сынақтармен сынаймыз деп, бешай мин аль-хауфи валь-джуу ва нақси мин аль-амвали валь-анфуси валь-самарат, аштықпен, кірісіңнің азаюымен, немесе бір туысқаныңның қайтыс болуымен, тағы да басқа да сол сияқты қорқыныш, әртүрлі сынақтармен сынаймыз дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол хадисті, сол хадистің мағынасын растап, мына жерде Алла тағала мұсылман ер адамға, мұсылман әйел адамға жанына қатысты, малына қатысты, дүниесіне қатысты, бала шағасына қатысты сынақ жібереді. Кейде оны ауру түрінде жібереді. Кейде мысалы біреу қайтыс болуы мүмкін. Түрлі осындай Алла субхана ва тааля сынақтарды жібереді. Және мұсылман пендесі сол сынақтарға сабыр етуімен өзінің күнәлерінің кешірілуіне қол жеткізеді. Және Алла субхана ва тааламен қауышқан кезде уама алейхи хатия, оның иншаллах ешқандай бір күнәлері болмайды. Әлгі қиыншылықтары сол күнәлеріне каффарат болады. Егер сабырлық етіп, сауабын Алла субхана ва тааладан үміт ететін болса. Хадисті имам Термизи рахимахуллах келтірген, риуаят еткен және хадисун хасанун сахих, бұл хасан сахих хадис деген. Хасан сахих хадис деген сөз негізі осы имам науи, имам термизи рахмахуллахта кездеседі. Енді бұл сөз не деген сөз? Бізде жалпы хадистер сахих хадис деп бөлінеді, одан кейін хасан хадис дейді, одан кейін дайф хадис. Ал имам термизи рахмахуллах хасанун сахих, яғни хасан сахих дейді. Имамдарымыз имам Термизи рахмахуллахтың бұл сөзіне түсініктеме берген кезде айтады. Имам Термизидің келтірген хадисі егер екі жолмен келген болса, яғни екі түрлі санатпен келген болса, онда мынау хасан сахих, яғни бұл хадис хасан сахих дегенге хасан ва сахих, яғни хасан және сахих деп мағына береміз дейді. Яғни бір жолында бір санатта хасан жолмен келген болса, екінші санатында сахих жолмен келген. Егер бір хадис екі түрлі риуаятпен келген болса, екі түрлі санатпен келген болса, ал егер бір ғана санаты болатын болса, онда хасанун ау сахих, бұл хадис хасан немесе сахих деген мағынада дейді. Хасан немесе сахих. Келесі حديث وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس رضي الله عنهما رواية تبيتادا
قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس. عيينة ابن حصن деген кісі өзінің ағасының баласы Әл-Хур ибн Қайстың үйіне келеді. Уяйна ибн Хисн деген бұл кісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кезінде исламды қабылдаған және وَكَانَ مِنَ الْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ яғни арнайы сол исламды қабылдауы үшін оған зекеттен ақша берілген адамдардың қатарында ол кісі. Кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өткеннен кейін діннен шығып кеткен, діннен бас тартқан адамдардың қатарында болды. Әбу Бәкір радиаллаху анхуге тұтқындалған халде, қол аяқ байланған халде алдына келтірілді. Сол уақытта ол кісі қайтадан исламды қабылдады. Енді адамның мұртат болуы, оның Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды көріп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге болғандығын жоятын болса, онда бұл кісі сахабалардың қатарында болмайды. Егер жоймайтын болса, онда сахабалардың қатарында болады. Бірақ бұл кісі сол мұртат болғандардың қатарында болды. Кейін қайтадан Әбу Бәкір радиаллаху анхудың кезінде исламды қабылдады. Яғни сол соғыстардың бірінде тұтқындалып, кейін қайтадан исламды қабылдады. Сол кісі өзінің ағасының баласы Әл-Хур ибн Қайстың үйіне келіп қонақ болып түседі. وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه. Ал Әл-Хур ибн Қайс Умар радиаллаху анхуге жақын болған, сол кісінің әлгі кеңесетін адамдарының құрамында болған үлкен ғалым және қари, Құран жаттаған кісі болып табылады. وكان القراء اصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا او شبانا. Құран жаттаған қарилар жас болсын, мейлі кәрі болсын, олар Умар радиаллаху анхудың кеңес отырысының мүшелері болатын деді. Яғни Умар радиаллаху анху Құранды кім көп жаттаған болса, Құранды толық жаттаған болса, соларды өзінің кеңес отырысының мүшесі ететін. Бір мәселе болған кезде ақылдасатын, кеңес сұрайтын адамдардың қатарында болатын. فقال عيينة لابن أخيه يا ابن أخي لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه. ألقى عيينة ابن حصن وزن إنسني وزن باورنا عمر رضي الله عنه قال لنا سين دارجين بار سين تاني دا سين أغن كري علاسن فاستأذن لي عليه مغن عالدنا كروك رخصت بير ديدا مغن رخصت بير من دا كرين ديد. فاستأذن فأذن له عمر. عمر رضي الله عنهдан рұқсат сұрайды. Осындай тұсқаным келіп тұрған еді, сол саған кіріп жолыққысы келіп жатыр, жолығуына рұқсат па деді. Умар радиаллаху анху рұқсат бергеннен кейін فلما دخل عيينة ابن حصن кіреді. قال هي يا ابن الخطاب. Сонда Умар радиаллаху анхуге сондай бір дөрекі түрде сөз айтады. Хи деген негізі бір қорқыту үшін немесе доғар деген мағынада келетін сөз. Ябнал хаттаб фа валлахи ма туатина аль-джазл ва ла тахкуму фина биль-адл. Сен бізге ақымызды бермейсің, керекті ақымызды артығымен бермейсің және арамызда әділдікпен үкім жүргізіп жатқан жоқсың дейді. Яғни Умар радиаллаху анхудың отырысына кіріп, мәжіліске кіріп, сол жерде Умар радиаллаху анхуды әділетсіздікте және адамдардың ақысын жеуде айыптап жатыр. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم ان يوقع به. عمر رضي الله عنه сол жерде қатты ашуланып, әлгі адамды жазаламақшы болады. Неге? Себебі ол нақақтан орынсыз айыптап жатыр. Умар رضي الله عنه да Усман رضي الله عنه бірде көріп, اتعبت من بعدك يا عمر. Уа Умар, сен өзіңнен кейінгі келетін адамды шаршаттың, шаршататын болдың, сен оны қинап қойдың деген сөзді айтқан еді. Неге ондай сөзді айтты? Себебі бір адам басшылықта болып,
өте сондай керемет басшылықты көрсете білсе, әділ басқара білсе, одан кейінгі келген адамды адамдар алдыңғымен салыстырады. Алдыңғы мынандай еді, алдыңғы былай істейтін еді деп, яғни былайша айтқанда ол егер планканы қатты жоғары қойып кеткен болса, одан кейінгі келген адам қиналады оның деңгейіне жетуге. Оның деңгейіне жетуге қиналады, егер соның деңгейіндегі адам болмаса. Енді Омар радиаллаху анхудың қалай басқарғанын біз білеміз. Ол кісінің әділдігін білеміз. Әлгі үйіне адам келген кезде жұмыстың шамын өшіріп, жұмысқа арналған шамды өшіріп, өзінің жеке шамын жаққанында әлгі әйелдері Байтулмал мұсылмандардың қазинасына келген мисікті бөліп жатқан кезде, қолдарына мисік деген кезде соны жудырып тастағанын, тағы да басқа да ол кісінің әділдігін жалпы мұсылмандардың барлығы біледі. Ол кісі әлгі іші шұрқылдап, асқазаны бос, тамақ жоқ, сол кезде қанша шұрқылдасаң да шұрқылда, бірақ мұсылмандар тоймайсың деп, сондай өзіне өте қатты мәміледе болды. Бала шағасына да тура сондай қатты мәміледе болды. Яғни олардың бала шағасы қазіргі кездегі патшалардың бала шағасы сияқты мамық жібекте рахат өмір кешкен жоқ, сондай қиындықта өмір кешті, өзі де тура сондай. Енді сондай деңгейде басқарып жатқан адамға келіп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өте салысымен мұртат болып, және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде исламды қабылдауына оның әлгі ақшаны алуы себеп болған кісі келіп, енді сен әділдік жасап жатқан жоқсың, сен мынандайсың деп айыптауы әлбетте ауыр тиеді. Ауыр тиеді, оның үстіне жазықсыз, орынсыз айыптау болғандықтан. Егер айыптау орынсыз болмаса, онда адам іштей біледі. Оның айтып жатқан шын екен білген кезде, енді адам қатты ашулана қоймайды. Ал бірақ Омар радиаллаху анху, Алла разылығы үшін бәрін салып басқарып жатқан кезде, бір адам келіп оны әділетсіздікте айыптап жатыр. Омар радиаллаху анху де адам сөзбен әсерленеді, сөйтіп сол жерде ашуланып, әлгі адамды жазаламақшы болды. Фақала лахул хур. Сонда әлгі ағасының баласы, бауырының баласы Әл-Хур ибн Қайс Омар радиаллаху анхуге: «Я әмир аль-муминин, инна Аллаха тааля қала ли набийхи хуз аль-афва ва амур биль-урфи ва а'рид аниль-джахилин, ва инна хаза мин аль-джахилин». Уа мусульмандардың әмірі, мусульмандардың басшысы, Алла Тағала өзінің елшісіне Құранда кешірім жолын, кеңшілік жолын ұстан, жақсылыққа бұйыр және надандардан бас тарт, надандардан бет бұр деп айтқан еді. «Уа инна хаза мин аль-джахилин». Бұл болса сол надандардан ғой дейді. Бұл сол надандардың қатарында дейді. Құранда Алла субханаһу ва тааля Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға: «Худил афу», яғни кешірімді бол, «уәмур бил урф», жақсылыққа бұйыр, «уәрид анил джахилин», және надандардан бет бұр, надандарға көңіл аударма, олардың сөзіне құлақ аспа деп айтқан еді. Құранда Алла субханаһу ва тааля басқа бір аятта өзінің сүйікті құлдарының сипатын келтірген кезде: «Уа ибадур рахмани аллазина ямшуна алял арди хауна ва иза хатабахумул джахилуна қалу салама». Рахманның құлдары, Алланың сүйікті құлдары надандар келіп дөрекілік жасап жатса, «қалу салама», сендерге Алланың сәлемі болсын деп оларға жылы жауап қайтарады да олармен болысып олармен алыспайды деді. «Уа инна хаза мин аль-джахилин», бұл болса сол надандардан ғой деді. «Валлахи ма джавазаха Умару хина таляха, ва кана ваққафан анда китабиллахи тааля». Ибн Аббас радиаллаху анху айтады, «Валлахи», сол жерде антышып айтып жатыр, Умар радиаллаху анху осы аятты естіген кезде бірден тоқтады деді. «Ва кана ваққафан анда китабиллахи». Ол кісі егер бір аят естісе, хадис естісе, бірден тоқтайтын еді. Бірден тоқтайтын. Неге? Себебі жалпы Құранды Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерін өзіне өмірлік басшы етіп алған еді. Әлгі аят есіне түскен кезде бірден сол жерде сапты ілді. Білесіздер, Омар радиаллаху анху Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғанда да сондай бір күйге түскен еді, қатты қиналып, кімде кім Мұхаммед өлді десе, мен оның басын шабамын деп сондай бір қиын жағдайды басынан кешірді. Сонда Әбу Бәкір радиаллаху анху Құрандағы аятты оқыды.
Егер пайғамбар өлсе деп келетін аятты оқыған кезде Омар радиаллаху анху бірден сол жерде тоқтады және кейін айтып береді. Сол аятты оқып жүрген кезде онша мән бермеген едім. Әбу Бәкір радиаллаху анху оқыған кезде бірінші мәрте естігендей болдым дейді. Бірінші мәрте естігендей болды, себебі сол жағдайда тұр. Сол жағдайда тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның дүниеден өткенін басынан кешіп тұр. Сол кезде әлгі аятты тікелей сезінді. Әлгі аят оқылған кезде Омар радиаллаху анху есін жинап өзіне келген еді. Мына жерде де ашуланды, аят оқылған кезде бірден тоқтады. Рауахул Бухари, хадисте имам Бухари рахмахуллах риуаят еткен. Бұл жерде хадис деген кезде, яғни сахабалардың өмірінен, сахабалардың сөзінен келген хадис болып табылады. Оны бізде хадис мауқуф дейді. Хадис мауқуф, яғни егер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның сахабаларының сөздері болатын болса, оған да хадис деп айтылады, бірақ оны хадис мауқуф дейді. Хадис мауқуф, яғни сахабаның сөзі. Ал егер сахабаның айтып жатқан сөзі адамның өз ойымен немесе ижтихадымен, ижтихад етуімен білуге болатын мәселе болмаса, ғайып мәселелерінен болатын болса, онда ғұламаларымыз айтады, «Ләху хукму рафа» ол марфу хадистің үкімінде дейді. Марфу деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның сөзі, немесе ісі, немесе бір нәрсені мақұлдауы. Марфу хадис. Марфу деген тікелей мағынасы көтерілген деген, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламға көтерілген, пайғамбарымызға жеткен хадис дегенді білдіреді. Мысалы кейде сахабалар қияметке қатысты мәселелерді айтады, бір ғайып мәселелерді, тағы да басқа да сол сияқты мәселелерді айтқан кезде ғұламаларымыз айтады, бұл нәрселер оймен, ойлануымен, пікірлеумен, ижтихад етумен білуге болатын мәселелерден емес, сол үшін бұл хадис сыртқы көрінісінде мауқуф болғанмен марфу хадистің үкімінде деп ғұламаларымыз айтады. Ал мына жерде жалпы Ибн Аббас радиаллаху анхума сол мәжілісте болды, сол мәжілісте көрді, көргенін айтып беріп жатыр. Сахабаның ісін, сахабаның сөзін бізге риуаят етіп жатыр. Яғни бұл хадис мауқуф болып табылады. Келесі хадис Уан ибн Мәсуд радиаллаху анху анна расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам қал. Ибн Мәсуд, яғни Абдулла ибн Мәсуд радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан риуаят етіп айтады. إنها ستكون بعد أثرة وأمور تنكرونها. Менен кейін сондай істер болады деді. Әсара. Әсара деген араб тілінде сенің де ақың болған нәрсені, мысалы бір нәрседе сенің ақың бар, пәленшен ақысы бар, түгеншен ақысы бар, сондай ортақ болған нәрсені біреу өзіне иемденіп алып, өзі пайдаланады, өзі ғана қызығын көреді. Басқалардың сол мәселедегі ақысын бермейді, сол нәрседегі. Яғни, жеке ешкімге бөліп берместен, жеке алып, жеке пайдалану. Менен кейін сондай нәрсе болады деп жатыр. Сондай нәрсе болады, ва умурун тункируна, және сондай сендер көрген кезде, субханалла мынау, не іс мынау дұрыс емес қой деп, сендер құптамайтын, яғни шариғатқа сай келмейтін істер болады деді. Яғни, патшалар тарапынан, басшылар тарапынан, олар мысалы халыққа тиісті болған нәрсені халыққа дұрыс бөліп бермейді. Мысалы бағана белгілі бір топ жалпы сол елдің негізгі әлгі байлығын өзара бөлісіп сондай бір жағдайлар болады. Ва умурун тункируна, және содан басқа да тағы да сендер көрген кезде мынау не бұл дұрыс емес қой деп құптамайтын, шариғатқа қайшы келетін істер болады. Қалу я расулаллах фама тәмуруна, ва Алланың елшісі сол кезде не істейміз біз, бізді неге бұйырасың деді. Яғни сондай жағдай болған кезде біз не істейік деді. Қалату аддун аль-хақ аллази алейкум ва тасалун Аллаха аллази лакум. Муттафақун алейх. Хадисте имам Бухари және Муслимдер риуаят еткен. Яғни өздеріңе міндет болған нәрсені орындайсыңдар және сендердің ақыларың болған нәрсені Алла Тағаладан сұрайсыңдар деген. Өздеріңе міндет болған нәрсені орындайсыңдар, Алла Тағалаға, Алла Тағаладан сендердің ақыларың болған нәрсені сұрайсыңдар деді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл жерде сондай замандар болған кезде патшалардың жағдайы бұзылып, олар діннен ұзақтап, әділдікпен басқармай, қоғамда зұлымдық болған кезде
оларға қарсы шығып, қан төгіп, қару көтерместен өздеріңе міндет болған нәрсені орындаңдар. Ал сендердің ақыларың болған нәрсені Алла Тағаладан сұраңдар. Алла Субхана ва Тағаладан сол басшылардың хидаят табуын, тура жолға түсуін Алла Субхана ва Тағаладан сұраңдар деп жатыр. Жалпы қарап отыратын болсақ, ислам тарихында көптеген жағдайда басшыға қарсы шығу оқиғалары ешқашан бір жақсылықпен біткен емес. Жақсылықпен соңы жақсы болып, бір жақсы нәтижеге жетіп, нәтиже дұрыс берген емес. Қазіргі жағдайды қарап отыратын болсақ, мысалы Сириядағы жағдай, кеше бір сурет көрдім. Сол Сириядағы жағдайды суреттеп, астына жазып қойыпты. Біз сендерден әділдікті сұрамаймыз, себебі біздің елде қазір мына жағдайда әділдіктің болуы мүмкін емес. Ең болмағанда сол зұлымдықтың теңдей бөлінуін сұраймыз. Яғни зұлымдықтың тең бөлінгенін сұраймыз деген сондай сөзді жазып қойған еді. Яғни қарап отыратын болсақ, мысалы сол елде болып жатқан жағдай қазіргі кездегі, енді оның барлығы да сол басшыға қарсы шығумен басталды. Және басқа көрші елдердегі басшыларын кеткенін көріп, бізде осылай жасай алады екенбіз деп кейбіреулер қызбалыққа салынды. Сол кезде үлкен ғалымдар бұл істерің дұрыс емес, арты жақсылық қалып бара жатқан жоқ деді. Бірақ сонда да адамдар қарсы шықты. Оған әлгі әскер тарапынан қатты қарсылық көрсету, күш көрсету істері сол нәрсені ары қарай қоздырып жіберді. Соңында қазір жағдайды қарайтын болсаңыздар, тыныш жатқан ел Сирия қазір қандай жағдайда? Ливияда да қазір жағдай, соғыс болып жатыр. Кеше ғана жаңалықтан Ливияның сол әскер басшыларының бірі Ресейден көмек сұрап жатқан, әскер кіргізуін сұрағанын жазып жатыр. Ертең ол жерге де кіреді, ол жерде де Алла сақтасын, енді сондай жағдай болайын деп жатыр. Неге? Себебі басшыларына қарсы шыққандарға белгілі бір тараптар қару жарақ таратып берді. Бүкіл елде, халықта қару жарақ, оның ішінде неше түрлі тәкфир көзқарасындағы адамдар бар. Сонымен ол жақта да қазір тыныштық жоқ. Ол жақта да тыныштық жоқ. Мысырдағы жағдай қандай болды? Йеменді қарайтын болсақ, сол адамдар, мысалы Сириядағы адамдар негізі Башар Асадтың, яғни қазіргі президентінің, одан алдыңғы оның әкесінің негізі шииттерден екендігін бүгін біліп қалған жоқ. Әкесі 30 жыл ма 40 жыл басқарды, одан кейін баласы қанша жылдан бері басқарып келе жатыр. Бірақ тура осы жағдайда әлгі басқа елдерде сондай қарсы шығу, әлгі олар араб көктемі деп атады, сондай жағдай болып жатқан кезде осы нәрсені кейбір тараптар, бұлар шииттер, бұларды өйту керек, бұларды бүйту керек деп мәселені ақида мәселесіне айналдырып жіберді. Енді қазіргі жағдайда, субханалла, адам көрген кезде қатты қиналады. Сирия елінде болсын, Йеменде болсын, жалпы араб елдері, мұсылман елдерін қарайтын болсақ, тыныштық кеткен, өзімен өзі қырылысып, әйтеуір бір-бірін қан төгіп жатқан жағдай, Алла тағала әйтеуір өзі тыныштықты, сол бейбітшілікті сол елдерге қайта қайтаруын сұраймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге сондай жағдайда не істеу керектігін айтып жатыр. Яғни қару көтерумен, мысалы бағанағы белгілі бір топ қарумен жасақтанып алып, қарсы шығумен мәселенің өзгермейтіндігін, оның үстіне жалпы ол мемлекет деген мемлекет. Сол өткенде сол Сирияда әйтеуір бір атыстар болып, сонымен әлгі қарсы шығып жатқан оппозиция тарап, ол жерде оппозицияның өзі оппозиция бар, одан кейін мына жақтан тәкфирлер, ИГИЛ бар, Аль-Каидасы кіріп кетті, әйтеуір бірнеше тарап, екі тарап емес соғысып жатқан. Солар міне біз Халабты, яғни Алеппо қаласын қайтадан азат еттік деп қуанды. Бірнеше күндерден кейін мемлекет қайтадан келді де солардың барлығын самолетпен талқандап тастады. Мемлекет деген ол мемлекет жалпы. Оған ана жерде бүлік шығарып, мына жерде бүлік шығарып, қарсы шығып, жалпы адамдарды қоздыру негізі аты жақсылық қалып бармайды. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Туаддуна аль-хаққа аллази алейкум ва тасалуна аллаха аллази лакум".
өздеріңе міндет болған нәрсені орындаңдар, өздерің тәрбиелеңдер, бала шағаларын тәрбиелеңдер, қоғамды тәрбиелеңдер, және өздерің ақыларың болған нәрсені Алла субханаһу ва тағаладан сұраңдар. Және басқа хадистермен бірге алатын болсақ, басшыға насихат айту деген нәрсе бар. Басшыға сөзіңді жеткізе алатын болсаң, сөзіңді еститін болса, онда тұрып насихат айтасың. Алдына кірген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларының және одан кейінгі тәбиіндердің өмірлерін оқитын болсақ, олар солай басшының алдына кірген кезде айтатын нәрсені ешқандай қорықпастан айтқан. Бірақ бізде адамдардың жағдайы жеке отырған кезде, үйінде отырған кезде, телевизордың алдында отырған кезде батыр, бір керемет бағанағы ер жүрек оппозиционер аузына келген айтып жатады. Ал бірақ басшыларды көрген кезде алдында бағана мәймен көлеп кейбіреулер айтады ғой, тж деп. Сондай жағдайға түсіп кетеді. Негізінде сөзіңді жеткізе аласың ба? Онда сол жерге барған кезде үй сұрап, машина сұрап, бағанағы пәтер сұрап, жұмыс сұрап өзіңнің қажетіңді ғана айтпастан, жалпы болып жатқан мәселені айтып, қоғамда осындай нәрсе болып жатыр, мүмкін сізге дұрыс жеткізілмей жатқан шығар деп, сол жерде қолдан келгенше айту керек. Сол жерде ашуланып сені өлдіріп тастайтын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ол адам шахид деп жатыр. Ол адам шахид деді. Афдалу шухада Хамза, немесе сайиду шухада Хамза ва раджулун قال كلمة الحق عند سلطان جائر فقتله. шахидтердің мырзасы Хамза және залым патшаның алдында ақиқатты айтып, сонымен сол патшаның қолынан қаза тапқан адам деді. Алдына барда айта аласың ба? Айт. Ал бірақ оған сөзің жетпейді. Минбарда тұрып айқайлап, адамдарды қоздырып, немесе бағана бір отырыста отырған кезде өзінше батыр болудың негізі қажеті жоқ. Келесі хадис عن ابي يحيى اسيد بن خدير رضي الله عنه ان رجلا من الانصار قال يا رسول الله الا تستعملني كما استعملت فلانا وفلانا. ابو يحيى اسيد بن خدير رضي الله عنه бұл кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларынан, ансарлық болған сахабалардан. Саад ибн Муаз радиаллаху анхуден алдын Мусаб ибн Умайр радиаллаху анхудын себебімен исламға келген. Бізде Әл-Ақаба әл-Ула, Әл-Ақаба әл-Сәния деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен болған ансарлардың арасында келісім бар. Қажылық кезінде бірінші жылы қанша адам келді? Бір 12 адам келді. Келесі жылы бір 70-тей адам келді. Сол бірінші неден кейін исламды қабылдаған сахабалардан болып табылады. Кейбіреулер екінші сол келісімнен кейін исламды қабылдаған дейді. Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анху ол кісіні қатты құрметтейтін еді. Қатты құрметтейтін. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен бірге көптеген шайхастарда болған ұлы сахабалардың бірі болып табылады. Ұлы сахабалардың бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кісі жайында ни'мар раджул Усайд ибн Худайр. Усайд ибн Худайр қандай жақсы, керемет адам деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі ол кісіні мақтаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан ол кісі жалпы 18 хадис риwayat еткен. Сол кісі айтады: "Анна раджула мин ал-ансари қала я расулаллах, ала тастамилуни кама стамалта фуланан ва фулана". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір кісі келіп, "О Алланың елшісі, неге маған жұмыс бермейсің, неге мені бір жұмысқа тағайындамайсың, пәленше түгеншелерді тағайындағандай" дейді. Пәленше түгеншелерді тағайындағандай неге мені де тағайындамайсың деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға өтініш айтып жатыр. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям фақал: "Иннакум саталқауна бағди асара, фасбиру хатта талқауни алал хауд". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған: "Сендер менен кейін әлгіндей ақыларыңды бермей, жеке бөліп алып басқаратын жағдайларды көресіңдер. Сондай кезде менімен хаудта кездескенше сабырлық етіңдер" деді. "Менімен хаудта кездескенше сабырлық етіңдер". Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған бұл жерде маңыздырақ болған басқа мәселені айтып жатыр. Кейде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол даналықпен маңыздырақ болған мәселеге
сөзді жалпы тақырыпты бұрып негізгі маңызды болған нәрсені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Және кейде бір сахабалар сұраған кезде жалпы жұмыстың аманат екендігін, ол адамның сол аманаттың деңгейінде емес екендігін сондай бір сыпайы сөздермен әдемі түрде жеткізіп беретін. Неге? Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біреуге жұмыс тапсырған кезде, бір жерге тағайындаған кезде, қызметке тағайындаған кезде оның екі сипатына қарайтын. Құранда Алла субханаһу ва тағала ол жайында айтып қойған. Біріншісі оның тақуалығы, Құдайдан қорқуы, екіншісі сол істі игере алуы. Егер тек қана тақуалығы болып, бірақ істі игере алмайтын адам болса, онда оның тақуалығы жеткілікті емес. Сен қанша тақуа болсаң да, сол істің маманы болмасаң, істі игере алмайсың. Сол үшін тақуалық жеткілікті, жалғыз өз жеткілікті сипат емес. Және екінші сипаты сол істің маманы болуы. Мысалы, басшылық па? Басшылықты игере алатын, басшы бола алатын, қол астындағыларға керек кезде ұрса білетін, керек кезде жылы сөйлей алатын, жалпы басшылық сипаты бар адамдарды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағайындайтын болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам солай істейтін еді. Енді кейбіреулері өзінің жағдайын кейде білмейді, кейде бір қызметке қызығады, сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға келіп қызмет сұрайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кейде одан маңыздырақ болған мәселені айтатын, кейде оның ол қызметке лайық емес екендігін сондай бір жылы сөздермен жеткізіп беретін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл жерде де айтып жатыр. Иннакум саталқауна бағди асара, менен кейін сондай қоғамдағы басшылық тарапынан орын алатын зұлымдықтарды көресіңдер, сендердің ақыларыңды берместен ақыларыңды жегенін көресіңдер. Сол кезде фасбиру хатта талқауни алал хауд, хаудтың жанында менімен кездескенше сабырлық етіңдер, сабырлық танытыңдар деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан еді. Муттафақун алейх хадисті имам Бухари және имам Муслимдер риуаят еткен. Келесі хадис уан Аби Ибрахим Абдуллах ибн Аби Ауфа радиаллаху анхума анна Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама фи бағды айямихи лати лақия фиха ладу интазара хатта иза малати шамс қама фиһим. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан бұл хадисті Абу Ибрахим Абдулла ибн Аби Ауфа радиаллаху анху риуаят етіп жатыр. Абдулла ибн Аби Ауфа бұл кісі де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ұлы сахабаларының бірі. Ол кісі байғатыр Ридуан, яғни әлгі талдың астындағы Ридуан байғатында қатысқан, Хайбар шайқасында болған және одан кейінгі басқа да шайқастарда болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өткенше Мединеде болып, кейін Куфа қаласына көшіп кеткен. Және Куфа қаласында қаза тапқан немесе дүниеден өткен соңғы сахабалардың бірі болып табылады. Ол кісі бір риуаяттарда 86, бір риуаяттарда 87 жылы, хиджри жылы Куфа қаласында дүниеден өткен. Сол кісі айтады, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шайқасқа шыққан кезде күннің ауғанын күтіп, одан кейін қама фиһим, күн ауғаннан кейін, яғни бес намазының уақыты кіргеннен кейін сахабаларына ескертіп мынандай сөздерді айтты. Я айюхан нас, ла татаманнау лиқаа аль-аду. О адамдар, дұшпандарыңмен кездесуді, яғни соғыста кездесуді, бір-біріңе қару көтерген халде кездесуді тілемеңдер, оны қаламаңдар. Уасалуллаха аль-афия, Алладан тыныштығын, жақсылығын, бейбітшілігін сұраңдар. Фаиза лақитумухум фасбиру. Бірақ егер соғыс майданында кезігетін болсаңдар, ондай кезде сабырлық етіңдер деді. Сабырлық етіңдер. Яғни адам деген жалпы Алла Тағаладан соғыс сұрауына, Алла Тағаладан дұшпанмен соғыс майданында кездесуді сұрамауы керек. Және ол нәрсені қаламауы керек.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ла татаманнау, оны армандамаңдар, ол нәрсені қаламаңдар дейді. Неге? Себебі адам өзінің шынайы жағдайын кейде білмейді. Кейде өзін жоғары бағалап қояды. Сол жағдайға түскен кезде сабырлық ете алады ма? Сол жағдайға түскен кезде бағанағы шынайы мұсылманның келбетін көрсете алады ма? Немесе соғыстан бірінші болып қашады ма? Бір Алла біледі. Бір Алла біледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям соны біліп, ла татаманнау лиқаа аль-аду, душпанмен кездесуді аңсамаңдар, армандамаңдар деді. Кейде мысалы адам айтуы мүмкін, ой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге болғанымызда ғой деп, пайғамбарымызбен бірге болғанымызда, пайғамбарымызды көргенімізде еді ғой деп те адам армандауы мүмкін. Бір жағынан жақсы арман, бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды көрген кезде қай адамдардың қатарында болар едің, бір Алла біледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды көріп, пайғамбарымыздың шыншылдығын, пайғамбарымыздың әдеп ахлақын көріп, пайғамбарымыз көз алдында өскен Әбу Ләхәб, өзінің жақын тосқан Әбу Ләхәб пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға иман келтірген жоқ, Әбу Жәһіл иман келтірген жоқ, кәпір болып өлді. Адам білмейді ол уақытта қандай халде болар еді. Сол үшін адам, мен ана жерде болғанда үйті жіберетін едім, мен мына жерде болғанда бүйті жіберетін едім деген әңгімен негізі тілмен айту оңай, бірақ басқа түскен кезде шынымен де сол айтқан сөздеріңді орындай аласың ба, сол айтып жатқан сөздің деңгейінде боласың ба, валлаху алам. Мысалы бізде адамдар көп жағдайда басшылар сөгеді, үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр, оңбағандар жеп жатыр деп, бірақ жеуді өзі үйретеді. Мысалы бағанағы парасын береді, басқа қылады. Өзі де сол мансапқа баратын болса, бірінші өзінің және өзінің төңірегінде ағайын туысқанының жағдайын жасап алуға кіріседі. Бірақ мына жақта отырған кезде бір керемет бағанағы Умар радиаллаху анху дей, Умар ибн Абдул-Азизді басқаратын адамдай, бір керемет әділ патша болатындай басқаларды сөгіп отырады. Уасалуллаһил афия, Алладан тыныштығын, бейбітшілігін сұраңдар. Фаиза лақитумухум фасбиру, егер сабырлық, егер кездесе қалсаңдар, ол кезде сабырлық танытыңдар. وَعَلَمُوا أَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السُّيُوفِ, және жәннаттың қылыштардың көлеңкесінде екенін біліңдер деді. Яғни сол соғыс майданында кездескен адам жалпы батырлық танытып Алла жолында шайқасатын болса, ол адам шахид болады, ол адамның бірінші қаны төгілуімен күнәлері кешіріледі, қарыздан басқа хадистерде келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр: وَعَلَمُوا أَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السُّيُوفِ, жәннат сол қылыштардың көлеңкелерінде екенін біліңдер дейді. Бұл жерде жалпы не дейді, тасуир мәжази, мәжази мағынада, яғни шынайы хақиқи мағынада емес, ауыспалы мағынада айтылған сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде шахид болудың, Алла жолында күресудің қаншалықты үлкен шарапат екенін, үлкен сондай бір деңгей екенін айтып бізге білдіріп жатыр. Сумма қала Наби саллаллаху алейхи ва саллям, кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол сөзді айтып болғаннан кейін: Аллахумма мунзилал китаб ва муджрия ас-сахаб ва хазимал ахзаб ва хзимхум мансурна алейхим, кейін душмандарына қарсы дұға жасады. Ва кітапты түсіруші, нәзіл етуші және бұлттарды жүргізуші, сондай ақ хазимал ахзаб, ахзаб яғни топтар пайғамбарымызға қарсы жиналған, соларды жеңуші, өзің соларды жең, бізге жеңісіңді нәсіп ет, бізге жәрдеміңді бер деп дұға етті. Дұға етті. Яғни Ахзаб жалпы Ғазуатул Ахзаб деп те аталады. Ғазуатул Ахзаб пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кезінде мүшриктердің Мединеге келіп, Мединені қолға алмақшы болған әрекеті. Сондай қиын жағдай болды. Құранда Алла субхана ва тағала Ахзаб сүресін түсірді. Сол жерде біраз оқиғалар баян етіледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осылай дұға жасады. Муттафақун алейх, хадисті имам Бухари және имам Муслимдер риуаят еткен. Иншалла осымен бізде сабырлық бабы бітті. Алхамдулилля. Келесі баб бұл бабун фис-сидқ, шыншылдыққа арналған баб. Оған қатысты, шыншылдық бабына қатысты келген хадистерді Алла нәсіп етсе келесі дәрістерімізде
үйренетін боламыз. Алла субханалла тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.